Баршаңызға қайырлы күн. Бүгінгі кешкі асқа біз бірнеше тағам жасайтын боламыз. Алдымен пицца дайындаймыз. Жылы суға жылы сүтімізді қосып, дрожжымызды, тұзымызды және де қантымызды салып, жақсылатып араластырып аламыз. Бұл жердегі қамырды біз 2 пиццаға жасайтын боламыз. Молынан жетеді 2 пиццаға. Және де үстінен сұйық майымызды құямыз, жақсылатып онда араластырып, бірден апара қоймаймыз. Бірден ұнымызды керек мөлшерде салып, араластырып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамырымызды иін қандырғанша дейін илеп, одан кейін басып, оны жылы жерге бетін жауып алып қоямыз. Көтерілгеннен кейін өте тез көтеріледі. Мінекей мен қамырым дайын болды. 2 пиццаға арналған қамыр. Негізі 2 түрлі пицца жасасаңыз болады, бірақ біз екеуінде бірдей етіп пепперони пиццасын жасайтын боламыз. Бүгін балдарымның сүйікті пиццасы осы болғандықтан екеуінде пепперони қылып жасадық. Бірден пергамент қағазына жаятын боламыз, ыңғайлы болуы үшін. Және де пешіңізді алдын ала қыздырып қоя беріңіздер. Және де өте тез пісетін болады, 10 минутта пісіп болады. Қамырымызды жайып шығамыз. Мына жерде менің қызым қазір көмекке келеді. Қызым екеуміз бүгін пиццаны бірге дайындадық. Және де қазір көрсететін боламын. Шайға өте дәмді брауни рецебін түсірдік. Оны қызым рецебін толықтай түсірді. Өте дәмді болып шықты. Мінекей пиццамызды жайғастырып шығамыз. Қамырын шет-шеттерін осылай қалыңдау етіп, ортасын жұқалау қылып жаямыз. Және де мен әрдайым осындай болгарский кетчупты пайдаланамын. Жайғастырып жайып шығамыз. Үстіне колбасаңызды, сырыңызды немесе помидормен, немесе фаршпен жасасаңыздар болады. Колбасамызды қойып, бүгін обычный сырды пайдаланып жасай қойдым. Негізі эмир моцарелла сырын пайдаланамын. Созылмалы кафедегідей болып шығады сол кезде пиццаңыз. Сіздерге кеңес етемін, моцарелла пиццасын қолданыңыз дегім келеді. Енді қызып тұрған пеште 200 градуста 10 минутта пісіріп алатын боламыз. Ары қарай кешкі тағамға қандай тағам жасағанымызды жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп қойыңыздар. Және де бүгін оңай тағам жасадық. Тағамымыз пастаға ұқсайды. Жеңіл әрі оңай тағам, қарапайым. Жуаныңызды, морковыңызды және де переціңізді салып қазаныңызға қуырып аламыз. Әбден қуырып болғаннан кейін жарты 500 граммдай фаршымызды салып, оны да жақсылатып қуырып алатын боламыз. Үстіне тұз бұрышыңызды қажет мөлшерде салып, татымына қарай специяңызды салсаңыздар болады. Барлығын жақсылатып араластырып аламыз. Мен әрдайым роллтон специясын пайдаланамын. Жақсы ұнайды, менің тағамдарыма дәм беріп тұрады. Осындай менде морозильнигімде жаздан қалған помидорлар бар еді, оны да қосып жібердім. Үстіне суын қойып, және де спагеттиімізді сала қоямыз. Қайнағаннан кейін осылай татымын қарап, газын астын басып, 30 минуттай уақытта пісіп шыға қояды. Жасап көріңіздер, қатты ұнайтынына сенімдімін. Одан кейін осындай ерекше дәмді және де оп-оңай жасалатын брауни рецебін түсірдік. Қызым бүгін пісірді. 3 жұмыртқаға қантымызды саламыз. Одан кейін жақсылатып араластырамыз. Ешқандай миксердің қажеті жоқ. Венчикпен араластырып жатыр, көріп тұрғаныңыздай. Үстіне ертілген сары майымызды құямыз. Және де су моншасында еріген шоколадымызды, Қазақстан шоколадын қолданамын әрдайым. Оны да салып араластырамыз. Одан кейін үстіне 2 қасықтай столовый ложка какаомызды саламыз. Тағы да жақсылатып араластырамыз. Ешқандай түйіршіктері қалмауы тиіс. Араластырып болғаннан кейін ұнымызды және де 1 қасықтай қопсытқышымызды салып, оны да жақсылатып араластырып, дәл осындай масса болғанша дейін араластырып аламыз. Түйіршіксіз қалуы тиіс. Формамызды майлаймыз. Алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста, 160 градуста немесе 30-35 минуттай пісіріп алатын боламыз. Үстіне қалауыңызша қатып тұрған морозильникте вишняңыз, смородинаңыз, малинаңыз, клубникаңыз болса салып, үстіне міндетті түрде орео қоссаңыздар өте әдемі, сәнді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Мінекей біздің
неміз дайын болды, брауниіміз, және де формадан өте жеңіл алынады, үлпілдек болып шығады, өте дәмді болып шығады, иісі деген кухняны алып кетеді. Міндетті түрде жасауға кеңес етемін, бізге қатты ұнады. Шайға десерт жасай қоюыңызға болады. Және де ыстық күйінде осындай мороженыймен ұсынсаңыз, дәл кафедегідей етіп шығатын болады. Ыстық күйінде мороженыймен жесеңіз өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Қызым екеумізден рецепт ас болсын.